Ассалаумағалейкум, қалдарың қалай достар? Бүгін осындай бір баннер жасап көруге тырысамыз. Бұны жасау үшін Яндекс картинки. Кошка. Сізге кошка керек, да? Кошка. Серый ма? Серая. Синяя ма? И осылай бір мысықты таңдап алып қойсақ болады. Я. Аламыз, осыны копировать картинку. Вставить идемс. Окей. Отражение по горизонтали. Осылай қойып қоямыз. Мінекей. Байнал қойып қойсақ та болады. Осы қойып қояйық. Выделение объект дейміз. Точный қылып жүндеріне дейін қырық берсе. Выделение и маска деп жүндерін тура аламыз. Ол үшін мынаны басамыз. Осылай белгілеп аламыз. Окей деп басамыз. Ctrl-S, Ctrl-V дейміз. Қойып қоямыз. Тағы выделение объект дейміз. Что-то мына жүндері ұнамай тұр. Ctrl-S, Ctrl-V дейміз. Осы қала берсін. Контрастқа кіреміз. Изображение, реквизиция, контраст. Бола берсін. И мына жерге кисточка аламыз. Фонын қойып жібереміз. Цвет пипеткамен таңдаймыз. Окей деп басамыз. И мына жерде біз бабочкасын салып қойсақ болады. Осылай. Просто кисточкамен жасап көруді үйренгім келіп жатыр. Окей. Мінекей, осындай бір дизайнымыз пайда болып жатыр. Енді выставка кошек деп жазамыз. Выставка кошек. Окей деп басамыз, үлкейтеміз. Shift таңдау керек. Арасын
жақындатамыз. Қоямыз, кішкене тең қосып жіберейік. Тең дейміз, цветін осы цвет таңдаймыз. Окей деп басамыз. Мына жерде төменге дата нелерді жазып қоюға болады. Негізі оның датасын жазбай қоямыз. Өз заказчик сізге берген текстер жазып шығасыз. Мысалы, для типографияға сізге көрсетіп жатырмын қалай қолдану керек екенін. Жалпы жұмысымыз дайын болған сияқты. Енді кішкене коррекция жасап цветпен фильтрға кіреміз. Фильтр камера RAW. Кішкене түспен ойнап, кішкене өзгертіп, стиль қосып жібереміз. Кәдімгі роль ойнайды бұл. Окей деп басамыз. Кішкене цвета коррекциямен ойнап жібердік. Кішкене сәні кіріп келе жатыр. Фильтр дейміз. Шум қосып жібереміз. Добавить шум. Кәдімгі бір әдемі болып қалды. Енді мына жерде кішкене ұнамай тұр маған. Печать қайда кетті? Печать. Осылай жасақ болады. Мінекей достар, осымен біздің дизайн жұмысымыз дайын болды. Сіздерге пайдалы болсам, лайк басып тіркелуді ұмытпаймыз. Егер де дизайн, логотип жұмыстар керек болса, маған жазыңыздар, ақылы түрде жасап берем. Төменде Instagram, TikTok парақшам бар. Маған тіркеліп жасаңыздар болады. Просто біз идеально жасауға тырыспадық, просто сделанный лучше идеального дейді. Ештеңе жасап көрмегеннен көрі, осылай жасап көргеніміз біз үшін кішкене бір опыт болады, практика болады. Сондықтан осылай жасап көріңіздер. Жарайды, жақсы, сау болыңыздар.